Назарларыңызда бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып болыңыздар. Оқушыларды жалаңаш суретке түсірген Қарағандының 34 жастағы тұрғыны қамауға алынды. Күдікті қаладағы құрылыс нысандарының бірінде күзетші жұмысын істеп бос уақытында кәмелеттік жасқа толмаған балалармен анайы тұрғыда хат жазысқан. Кітап құмарлардың қатарын арттыру мақсатында қала тұрғындарына арналған ашық аспан астындағы оқу залы өз жұмысын бастады. Шағын және орта бизнес мәселесі тағы да назарда. Ұлттың 100 нақты қадам 5 институционалды реформаны жүзеге асыру шеңберінде бұл мәселеге үлкен көңіл бөлініп отыр. Кәсіпкерлікті қолдау жолындағы бірыңғай бағдарлама бойынша жыл басынан бері жалпы құны 94 миллион теңге болатын 700-ге жуық жоба мақұлданған. Ал мемлекеттен қолдау тапқан кәсіпорындар мыңдаған жұмыскерлерді жаңа жұмыс орнымен қамтамасыз ететін болады. Отандық кәсіпті қолдау мақсатында біршама бағдарламалар жасалынып, инвестиция көзі де тартылған. Бүгінгі таңда бизнеспен айналсам дегендерге барлық жағдай жасалған. Тіпті ұлттық қордан да қомақты қаржы бөлінген. Соның нәтижесінде облыс экономикасының көрсеткіші еліміз бойынша алдыңғы қатарда тұр. Өндірілген өнім көлемінде де алға жылжушылық басым. Дегенмен де кәсіпкерлікті кері тартатын факторлар да жоқ емес. Бұл әсіресе ауылдық және аудандық жерлерде жиі кездесетін жайт, деді өз сөзінде Әнуар Ахметжанов. Бүгінгі біздің жиналу себебіміз қаншалықты алдыда тұрғанымызды айту емес, керісінше елді мекендерде кенжелеп қалған шағын және орта бизнесті қалпына келтіру мәселелерді талқылау және шешу. Жалпы ағымдағы жылы 91.056 кәсіпкерлік тіркелген. Бұл көрсеткіштердің 78% жеке кәсіпкерлердің үлесіне тиіп отыр. Заңды тұлғалық көрсеткіштер пайызы 15, ал жеке қожалық шаруашылықтармен айналысатындар бар болғаны 7% құрап отыр. Ал шағын және орта бизнестің өндірілген өнімдер құны бүгінгі таңда 180 миллиард теңге болып отыр. Аталмыш бағдарлама шеңберінде 2010 жылдан бастап ағымдағы жылға дейін 700-ден астам кәсіпкерлік өз жұмысын табысты түрде жалғастырып келеді. Олардың жалпы құны бүгінгі таңда 96 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл республикалық деңгей бойынша 3-ші орында көрсетуде. Айта кету керек, биылғы жылы шағын қалаларды дамытуға арналған 31 жоба мақұлданды. Жаңадан 16 мыңға жуық жұмыс орындары ашылды. Ал 13,6 миллиард теңге бюджет қорына салық есебі ретінде түскен. Биылғы жылдың өзінде 200 миллион теңгеге бюджетке кіріс кірген. Ал шағын және орта бизнес бойынша мемлекеттік грантын алам дегендерге 16 шілдеден бастап конкурс жарияланған. Биылғы жылы біз шағын қалаларды дамыту бойынша 80 миллион және бизнес жол картасы бағдарламасы бойынша 24 миллион теңге алдық. Яғни 104 миллион теңге грантқа бөлінген. Бұл қайтарылмайды, алайда қайтарылмайды деп қарап отыруға болмайды. Біз бұл қаражаттың қандай мақсатта жұмсалғанын қадағалап отыратын боламыз. Бөлінген жаңа гранттарға барлық құзырлы органдар қадағалау жүргізетін болады. Ал келіп түскен жобалар жұмыстары кәсіпкерлік басқармасына жіберіліп отырылады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 14-17 жас аралығындағы жастардың қатысуымен 133 қылмыстық іс орын алған. Бұл мәселен облыстық мәслихаттың депутаттары қарастырды. Тәртіп сақшыларының сөзінше, оқушылардың тәрбиесінің әлсіреуіне жалғыз педагогтар ғана емес, қоғамның ықпалымен қатар ғаламторда ерекше әсер етуде. Прокурорлардың айтуынша, қалалық білім ошақтарында комиссия алғашқы жарытжылдықта ешқандай профилактикалық жұмыстар жүргізбеген. Әрине аймағымызда бұрынғыға қарағанда қылмыстық істер азайған, алайда жастардың арасында 6 айдың ішінде 129 қылмыстық іс орын алған. Ұрлық 13% құрайды, 80% қарақшылық жасалған. Саран, Шахтинск, Жаңарқа, Нұра және басқа да өңірлерде ұсақ тәртіп бұзушылықтар жиілеген. Жыл басынан бері 133 қылмыстық істі 14-17 жас аралығындағылар жасаған. Сот істері көрсеткендей, көбінесе қылмысқа уақытын қайда өткізерін білмейтін жастар ұрынады екен. Келешекте балалардың әр қадамына ұстаздар мен ата-аналар да жіті қараса, тәртіпсіздік азаяр еді. Тәртіп сақшылары білім ошақтарында жұмыс істейтін балалар ұйымдарының жұмысына көңілдері толмайтындығын жеткізді. Өңірімізде әлеуметтік және мектеп психологтары жетіспейді. Олардың жалақысы аз болғандықтан кәсіби мамандар мүлдем аз. Мектептердегі ұстаздардың қағазбастылығы, әкімшілік жұмыстарға жегілуі, жылдағы оқулықтардың жетіспеушілігі мен мыңқұбылған өзгерістер де оқушыларға әсер етпей қоймайды. Осы және басқа да түйткілдерді біртіндеп шешу қажет, дейді мамандар.
в организациях образования работают. Білім мекемелерінде 5000-нан астам сынып жетекшісі, 575 психолог, 346 әлеуметтік психолог, 145 жасөспірімдер инспекторы еңбек етеді. Университеттерде педагог-психолог мамандықтарын оқығанмен, олар бірақ өңіріміздегі 3400 мектепке жетпейді. Шынында білім ошақтарында жұмыс істегісі келмейді. Депутаттардың келесі қарастырған мәселесі өрт қауіпсіздігінің алдын алу. Облыста былтырғы жылы кәсіпкерлерді тексеруге байланысты өртке қарсы күрес қатаң жүргізілмегендіктен қауіпті жағдайлар көбейген. Төтенше жағдай қызметкерлерінің айтуынша, өрттің алдын алуға кәсіпкерлер де жергілікті әкімшіліктер де атсалысуы тиіс. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббас, Бахтияр Османов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биылғы жылы аңызақ даланы күйдірердей шілденің шіліңгір ыстығы 36 жылда бір рет қайталанды. 46 градусқа дейін жоғарылаған ауа райынан өрттің қауіп төндіруі жиілеуде. Атап айтқанда Осакаров ауданында 600, Бұқар жырау ауданындағы Павлодармен шектес 1000 гектар, жазғы алаңда 24 ұсақ өрт орын алған. Күннің қатты қызуынан қураған ағаш шөптің өзі де өртке себеп болмақ. Сонымен қатар шаруашылықтардағы ескі техникалар, электр тоқтарының тұйықталуы мен дәнекерлеу құралдарынан шыққан жалын да келеңсіздікті аяғасынан туғызуда. Тілсіз жаудан шаруаларда шөбімен егін үшін алаңдап отыр, ал өрт сөндіру мекемесі аудан орталықтарында ғана орналасқандықтан белгіленген орынға жеткенше тілсіз жау белең алып кетеді екен. Сондықтан елді мекендерде шағын бөлімдерді ашуда қолға алынуда. Биыл облыс әкімінің ұсынысымен арнайы комиссияда құрылған көрінеді. Өрт қауіптілігі жоғарылағанда техникалық құралдарды жаппай жұмылдыруға тырысамыз. Радиодан тиісті ақпараттық құралдардан хабарлаймыз. Тілсіз жаудың салдарын жоюға әкімшілік кәсіпкерлер тиісті органдарда атсалысады. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Оқушыларды жалаңаш суретке түсірген Қарағандының 34 жастағы тұрғыны қамауға алынды. Күдікті қаладағы құрылыс нысандарының бірінде күзетші жұмысын істеп, бос уақытында кәмелеттік жасқа толмаған балалармен сексуалды тұрғыда хат жазысқан. Қаланың қақ ортасында ұсталған бұл азамат балаларды фотосуретпен бейне жазбаға үркітіп түсірген. Ең сорақысы, бұл жазбаларды WhatsApp арқылы көпшілікке жасөспірімдердің өзін жіберуге мәжбүрлепті. Тәртіп сақшылары қарағандылық тұрғынның бұлығын ата-аналардың арызынан соң анықтауға кіріскен. Өйткені жақындарын шағымдарымен бірге белгісіз азаматпен хат алмасқан балалардың ұялы телефонын көрсеткен. Құрықталған сәттің өзінде күдіктінің телефонына порнографиялық сипаттағы хаттар келіп жатқан. Сондықтан 34 жастағы азамат кінәсінде жоққа шығармады. Күдікті өз кінәсін жоққа шығармады, себебі құрықталған сәттің өзінде оның ұялы телефонына хабарламалар келіп жатқан болатын. Бүгінгі таңда ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 124-ші бабы 3-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Кітап құмарлардың қатарын арттыру мақсатында қала тұрғындарына арналған ашық аспан астындағы оқу залы өз жұмысын жалғастыруда. 3-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отырған шараның басты мұраты жас буынның кітапқа деген қызығушылығын арттыру, оқырмандар санын көбейту болып табылады. Мен ойын сауып жатырмын. Мен күнде келемін, маған ұнайды. Жаяу жүргінші немесе кез келген қала тұрғыны, қала қонақтары көшедегі кітапханаға аялдап, өзін қызықтырған шығармаға тапсырыс бере алады. Бұл ашық аспан астындағы кітап оқу орнын Гоголь атындағы облыстық кітапхана қызметкерлері ұйымдастырып отыр. Оның орын тепкен жері де оңтайлы. Әрине, бұл кітап оқу деген бүгінгі күннің проблемасы. Сол проблеманы шешу үшін міне кітапхана оқырмандарға жақын болу үшін, қала жұртшылығына жақын болу үшін өстіп, неге скверге шығып отырмыз. Ең бастысы жаңағы оқырмандарды, жастарды, балаларды кітап оқуға тарту болып табылады. Осылайша кітап оқығысы келгендер әңгіме, повестер мен романдар түрлі мәдени және көркем, мәнді, сондай-ақ басқа да саладағы кітаптарды, газет журналдарды, энциклопедияларды қолға алып, жайғасып отырып емін еркін оқуына мүмкіндік бар. Даладағы оқу залы жаздың соңына дейін сейсенбі және бейсенбі күндері жұмыс істейді деп жоспарлануда. Адамдар кітаптарын бөлісіп, жаңағы сол кітаптарды қайта алуға мүмкіндік алады. Күнде келем енді осы жерге, әрбір жаңағы келген сайын
құштарлық беріп кетеміз. Айта кету керек, ашық аспан астындағы оқу залынан бөлек мұнда түрлі үйірмелер де ұйымдастырылған. Ағылшын тілін үйреніп қолөнермен айналсам деген қала тұрғындарына есік ашық. Жазғы оқу қаласы акциясы күзге дейін жалғаспақ. Енді қарағандылық әрбір тұрған өздерін қызықтырған әдебиетпен ашық аспан астында отырып та таныса алады. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясының биылғы съезінде елбасымыз халқы алдына 100 нақты қадам атты тапсырман қойған болатын. Жүзеге асып жатқан ұлт жоспарының негізгі ережелерін халыққа түсіндіру мақсатында жұмыс сапарымен облысымызға Қазақстан Республикасының парламентінің депутаттары келді. Халық қалаулары еліміздің аймақтарына шығып, халықтың жағдайын сұрастыруда. Талқыға салынған ұлт жоспарының көп бөлігі полиция қызметкерлеріне арналған. Себебі қоғамдық тәртіпті тек полицейлер ғана орнатады. Қылмыскерлерді де құрықтайтын осылар. Но с другой стороны, если что-то происходит, то ищут помощи у полицейского, бегут к нему за защитой. И сегодня надо сказать, что у нас выстроенная в стране есть такая служба. Она работает, она выполняет тяжелейшую задачу. Бірнеше жыл бұрын тәртіп сақшыларының қызметтеріне жаңадан өзгерістер мен талаптар енгізілген болатын. Аталмыш ұлт жоспарында муниципалдық полицияны құру жоспары да қарастырылған. Это говорит о том, что больше будет возможности и ответственности у самого местного сообщества, потому что именно местное сообщество будет влиять на отбор и влиять на работу. Сондай ақ қоғамдық кеңес құрылады. Аталмыш қоғам тәртіп сақшыларының қызметіне баға беріп, ескертулер жасай алады. Сонымен қатар мәжіліс депутаттары алдағы уақытта жүзеге асырылатын бірқатар жоспарларды да қарастырып отыр. Ажар Молдашева, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мемлекет басшысы жастар қатарынан заманауи және тиімді басқарушылардың жаңа үлгісін қалыптастыру керектігін атап өткен болатын. Осыған орай Жас Отан жастар қанаты жастар кадрлық резерв жобасын іске асырып келеді. Биылда бұл жоба өз жалғасын тауып отыр. 1 шілдеден бастап аталмыш жобаға ресми түрде тіркелу басталды. Жастар кадрлық резерві белсенді талантты қазақстандықтар арасынан басқарушы кадрларын анықтауға, оларды іріктеуге және даярлауға бағытталған. 2009 жылдан бастап жүзеге асырылатын жоба жұмыс тәжірибесі бар көшбасшылық қасиеттерге ие жастарға арналған. Өкілдер жобаның жастарға кәсіби біліктілігін арттыруға және оның берер мүмкіншіліктерінің зор екендігін айтады. Жобаның негізгі мақсаты бұл елімізге барынша кадрлар мәселесі бойынша осы бағытты қамтамасыз ету және де жастарымызға бүгінгі таңда әлеуметтік лифт болатындай, әрі қарай өзінің қабілетін, мүмкіндіктерін дамыта алатындай, еңбек жолымен әрі қарай өсе алатындай мүмкіндік беру. Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі су құбырлар желілерін қалпына келтіру және жөндеу жұмыстарына байланысты 22 шілде күні қаланың кейбір аудандарында суық судың тоқтатылатынын ескертеді. Атап айтса, Пришахтинск, Домостройка аудандары мен Узенка, ЖБИ, Финский елді мекендерінде және медсанчасть, транспорт цехы, жаңа және ескі Тихоновкада ауыз судың берілуі бүгін түнгі сағат 12:00-де тоқтатылады. Жөндеу жұмыстарының жүргізілуіне байланысты ауыз су тек ертең түнгі 23:00-де беріледі. Алайда су қатты хлорланғандықтан Қарағанды су мамандары тұрғындарға 2 күндік ауыз су қорын жинап алуларын ескертеді. Бүгінге осы жағымды жаңалықтармен жүздескенше.